Орал қаласында бадминтоннан ел чемпионаты басталды. Спорттық додада 2003 жылы туған және одан кіші жастағы спортшылар бақсынауда. Ел біріншілігі туралы толығырақ тілші сюжетінде. Облыс орталығында бадминтоннан жасөспірімдер арасында ел біріншілігі басталды. Аталмыш спорттық сайыс 70-ке жуық спортшының басын қосты. Ұлдар мен қыздардан құралған 8 команда бас жүлде үшін таласып, кім мықтыны өзара анықтамақ. Начинается турнир, проводимый. Орал қаласында бадминтоннан ел чемпионаты өтіп жатыр. Бұл жарысқа келген спортшылар тәжірибесін жинақтап, шеберлігін шыңдайды. Жалпы Батыс Қазақстан облысында бадминтонға қызыққан балалардың қарасы қалың. Облыста 400-ге жуық жас осы спорт түрімен кәсіби тұрғыда айналысады. Сайысқа қатысқан барлық спортшылар тартысты өнер көрсетіп, жеңіс тұғырынан көрінгісі келеді. Осы жарыс қиын, қиындықтарға жеңісіп, тырысып, атуға тырысып отырмын. Несімен айтып бадминтон? Бадминтон өте қызықты, оның пайдасы өте көп. Жасөспірімдер арасындағы республикалық сайыс жұма күні өз мәресіне жетпек. Осы додада жеңімпаз атанған жас спортшылар күзде Қытайда ұйымдастырылатын халықаралық бадминтон жарысына қатысып, ел намысын қорғамақ. Ажар Хамитова, Нұрлан Кунашев, Рустам Жумашев, ТДК-ға телеарнасы.